Mana millet kanın kökü bu жаңағы мынандай дискіні апардық деген ол дискі хард дискі деп аталады екен менің білуімше мен ол компьютерден керемет білмеймін бірақ ондай хард дискіні апарған кезде мен бармын сол Еуропарламентке барған кезде анау космонавт көшесінің бойында хард дискі апарумен бірге жазба құжаттар апарды сол кезде менің білуімше сол жерде бақытжан төралқа жиналары тағы біреулер бар ғой деймін есімде жоқ енді кімдердің барғанын әлгі бір орыстар бір кісікі құқық қорғаушы орыстар жүрді евгений жоқ орыс па еврей ма сол евгений жоқ дес солар жүрді енді мен ішіне кіргем жоқ бірақ мен машинамен мен бірге барғаным есімде бар бекзат па әлде серікжанның өзі ма менің машинаммен барды менің есімде қамапты сол кез бірақ хард дискі дегенді алып жүрген есімде бар одан кейін қағаздардың жазбаша арыздардың алып жүрген есімде бар және оны парламент еуропарламентке серікжандардың көтеріп кеткенін де өз көзіммен көрген бұл жерде милләтхан не деген өтірікші өтірік болғанда да осындай өтірік айта ма адам деген біреудің еңбегін көрмей қоюға осындай көз жұмбайлықпен қарап осындай жоққа шығару деген әй милләтхан сенде құдай атсын сені бар ғой құдай атады сені сен менің еңбек ақымды жедің депсің сенің қай еңбек ақыңды жеді милләтхан милләтхан сен серікжанның інісінің үйінде 6 ай отырмадың ба бір тиын ақша төлемей соңында сол үйдің тоғының суының ақшасының барлығына қарыз қылып кетпедің ба серікжанды одан кейін барып тағы да анау біреу бір әлгі жағалаудан тағы үй алдың 3 комнат үйді жалғыз өзің жалдап отырдың сол кезде соның да ақшасын бермей үйді жалға алған қытайдан келген кісі екен жалға берген кісі мен халық үшін істеп жатырмын деп оның ақшасының арендасын бермей қойып соны серікжандар келіп төлеп кеткен жоқ па анау сонда сен халық үшін істесең сөйтіп елді қанға қақсатып істейсің да сенің серікжанға өкпелейтін бір ақ себебің бар сен осы ата жұртты малданып өзіңнің паразит тұрмысыңды жалғастырғың келді бірінші екінші сен үй салып алғың келді сен үнемі айтасың шіркін ай осы халық үшін істеп жүрміз ғой бізге бір үй салып берсе болатын еді деп сен сол арманыңа жете алмай қалдың біз оның алдын алдық неге атажұрт партиясы белсенділер ол кезде құқық қорғаушы ұйым ғой біз елдің құқығын қорғаймыз деп жүріп елдің құқығын таптап елді алдап ақша жасап әрбіріміз баспасымызға үй салып алсақ ол кезде мен де үй салып жатқанмын ғой баспасымызға үй салып алсақ сонда атажұрт қандай ол адамгершілік құқық қорғаушы ұйым болады деп мен қарсы болғандардың біреуі мен болатынмын саған не қылғанның қарсы болғандардың біреуі ал енді серікжан мынау құқық қорғаумен айналысқан жоқ мен мынандай ұйымдармен бірлесіп осындай нақтылы жобаларды көрсетіп осындай істемекші болғанда жол қоймады анау кімді қыдырәліге жол қоймады оны қуып шықты ербол қайраттарға жол қоймады әй сендер бөлініп кеткелі пәлен жыл болды енді өздерің істемедіңдер ма соны не істедіңдер содан бері қолдарыңнан не келді милләтхан бір кішкене ұялсаңдар болмай ма әй хард дискіні көтеріп кіргенде мен бар ғой жаныңда мәшинемен бөлек жүргеніміз болмаса мен өз мәшинеммен сен өз мәшинеңмен жүргенің болмаса хард дискіні көтеріп кіргенде мен бар ғой бекзат па тілек па біреу көтеріп кірді ғой серікжанмен бірге қағаздарды ана бір топ қағаздарды сол кезде бір әйел кісі көтеріп алып кірді сумкасын көтерісіп алып кірді бекзаттың қолында тағы да бір қағаздар бар сумкалар бар қалай ұялмай қалай соны көрмей көзіңді жұмып алып өтірік айттың ал ана офисте сен отырған менің офисім деп қалай ұялмай айтасың ол сенің офисің емес серікжан біләш тауып берген офис қой
Сол офистің арендасын төледің ба сен? Жиналған ақшаның барлығын қалтаңа басып отырдың ғой. Мен ремонттаттым, өз қалтамнан ақша шығарып, ей, машинаның қысқы дөңгелегін ала алмай жүрген сен байқұста, қайдағы ақша ол үйді ремонттататын? Мен КамАЗымды саттым дедің ғой бір кезде, КамАЗ біреудің КамАЗы екен ғой, сен немене қып жүрген? Шопырлыққа отырған екенсің ғой, сенің де КамАЗың емес екен ғой. Жалданып жұмыс істеп жүрген екенсің ғой. Бар жиған тергеніңе бір жаман ескі бір Honda сатып алдың. Ходовкасын да жөндеп бермеді деп қоясың. Сол ходовкасын жөндеу, бензинін төлеу барлығы сол неменің ата жұрттың арқасынан болды ғой. Ата жұрттың ақшасынан төленіп отырды ғой соның барлығы. Қай біреуіне сен ақша тауып едің? Әйелің жұмыс істемесе, өзің жұмыс істемесең. Сен ата жұртқа масыл болып алдың ғой әрбір деңгейін соңына келгенде. Офисті Серікжан тапты. Серікжанның тапқан офисінде сен отырдың, соңында үйіңмен көшіп кіріп алдың. Және ата жұртты қолдаған осы Қояндыда тұратын Астананың маңындағы немене Жібек жолы ауылында тұратын жігіттер бірлесіп келіп, жөндеп бермеді ма үйді, ремонттап бермеді ма? Соның есігіне құлып алмадың ғой сен, құлыпты мен алып бердім ғой. Қолыңа 10 мың теңгелеп, 10 мың теңгелеп, 5 мың теңгелеп қанша рет ақша ұстаттым. Сен соны да көрмей қойдың ғой, жоқ деп. Ой, бізден ақша сұраттың, бензинге ақша сұраған деп соқтың ғой өтіріктен. Біреудің еңбегін көрмей қойып, біреудің немесін жалалап, біреуге жалартқанда сен Құдай сенің жолыңды қылама? Аспанда Құдай бар, Алла Тағала өз көріп тұр. Жазаңды Алла береді. А одан кейін Дулат Ағаділдің аруағын қалай пайдаланып жүрсің, ұят емес пе? Аруақтан қорықпайсың ба? Дулат Ағаділ одан бұрын ана қолға ұсталып кететінен бұрын, соның алдында бірнеше уақыт бұрын тағы да бір не алған. Дулат Ағаділмен бірлесіп баспасөз конференциясын ұйымдастыратын болып, Дулат Ағаділмен ақылдасып сол офиста жүріп, сол Дулат Ағаділмен ақылдасатын жөнінде шешім қабылдадық қой, бәріміз бірге отырып. Сөйтіп ақылдасып шештік қой, бірақ неменеден шыққанда Дулат Ағаділдің қайтыс болған туралы хабарды естідік. Оны мен айттым, Дулат Ағаділ өліпті деп, не қып жатыр деп. Сен айтпадың, мен айттым Серікжанға. Өйткені Дулат Ағаділдермен бұрыннан мен араласатынмын, сен емес. Өйткені мен бұрыннан Аппасиялық майданда болатынмын. Маған хабар келді Дулат Ағаділдің қайтыс болғаны жөнінде. Ұмытпасам, Асқар Сенбай айтты соны маған. Содан Дулат Ағаділдің неменесіне бардық қой. Жаназасына қатыстық қой. Мен өйтіп айттым, Серікжанға мен бүйтіп айттым деп, қалай ұялмай айтып отырсың, қалай ұялмай айтып отырсың. Одан кейін сен тек өзімшіл жаман әдетің, адам ұялып кетеді екен, тек мен тыңдап отырып ұялып кетемін. Ей, жалғыз сен істедің ба? Сол офиста? Қаншама адам жұмыс істеді осы ата жұртта, анау кім бар? Мен бар, Шағангүл бар, Ағатаға бар, Нұрбек бар, Самат бар, тағы қаншама адамдар жүрді келіп кетіп. Осы Астананың маңында аты есіме түспейді, ана Орманқан деген жігіт бар. Ол жігіт қанша рет саған ақша берді? Осы ата жұртқа неғып жүр деп. Табыс бар мысалы. Ол кезде ол жаңадан келген. Азаматтық алмаған кезі. Осы табыстың адамдар ғой деймін, ремонт неменен офисті ремонттап берген табыстың табыстар ғой деймін. Ұмытпасам. Сен жөндетпедің ғой ол офисті. Сен бір тиын ақша шығармадың ғой оған. Қалай ұялмай айтасың, қалай ұялмай айтасың сондайды.
Ey tövbe de Kuday var degen senim jok ba sende? Kuday körüp dur koy deyip oylamaysın ba eñ bolmasa? Kargıs atsın sen, kargıs. Mına Kazakstan bilgine kat ümit artasın. Bir de men aytayın. Misal Tokayevtin mınandай sözü bar e. Kazakstan, Kıtay сияқты улуу көршүмүздүн болгонуна Кудайга шүкүрлүк деген Токаевдин айткан сөзү бар. Ол сонун менен бирге Казакстандын арткы тиреги деген сөзү бар э Кытайда. Демек Казакстан бийлигинин өзү Кытайды колдоп отур. Жана Кытайда болгон лагерди мойындамаган Казакстан бийлиги. Кытайда болгон Кытайда казактар кыйналып жатканда сол казактарга немене казактардын кыйналып жаткан жөндөгү жагдайды айтып Кытайга нота жолдаган Кайрат Абдрахманов деген сырткы иштер министринин ауыстырып тастаган ким? Казакстан бийлиги ма жок сен бе? Сен өзүңчө Казакстан бийлигине үмүт артасың. Сол аркылы Кытайга сокку бермекчисиң. Кытайды ашкерлемекчи экенсиң. Мына ким Серикжан Кытайдын саткыны экен. Кытай үчүн жумуш деп атыр экен да, сен улут үчүн жумуш деп атыр экенсиң. Жарайды. Сенейк. Сен улут үчүн жумуш деп атканга. Эй, сен миңди жумсашы. Казакстан бийлигинин арткы тиреги Кытай болса, Казакстан бийлигинин өзү Кытайга нота жолдаган министрди алып тастаса, Казакстан бийлигинин өзү Кытайдын неминесине Кытай сыяктуу көрүшү болгонуна кубанып отурса, эртең сени ким коргайды акыркы эсепте? Сен бәрібір өзіңше Қытайға жау болып отырсың. Сен сол Қытайдан жақсылық табасың ба? Заман өзгеріп, былай ойпыл тойпыл заман болса, немесе билік ауысса, сен қайда барасың? Қытайға бара аласың ба? Қашып? Бір қытайшылдар бар, Қытайды ашық қолдайтындар. Олар Кытайга каша алады мисалы. Сен кайда кашасың? Сен кайда барасың? Сен ойлонбадың ба кичкене? Мен Кытайдагы туустарымды көрө алмай, кабарласа алмай жүрмүн деп. Калай кабарласасың сен? Кытайдын өзү колдоп колпаштап отурган өкмөттүн кол астында соған жағатын жұмыс істеп отырып Қытайға тасатып отырсаң. Қазір Қазақстанға ең үлкен инвестиция салып жатқан кім? Қытай. Қазақстанның жерін жаулап, кен орындарын жаулап, байлығын жаулап, кәсіпорындарын жаулап жаткан ким? Базарын жаулап жаткан ким? Кытай. Ону Серикжан киргизип атырбы? Казакстан бийлиги киргизип атырбы? Сен Казакстан бийлигине жагуу аркылы Кытайга каршы турмаксың сен, э? Логикаң сондай. А бирок Казакстан бийлиги сени унатады деп ойлойсуңбу? Жарайды, унатсын, сени жакшы көрөдүн, Серикжанды жамандоо үчүн сени пайдалансын. Бирок эртеңки күнүңдү ойлоп көрдүң ба артыңда? Кытай бүгүнкүдөн да күчөйүп, Кытайдын ыкпалы Казакстандан Казакстанга бүгүнкүдөн да күчөйүп, ар бир деңгээл буйрук беретин деңгээлге келсе кайтесиң? Сен кайда качасың сол кезде? Сени Кытайлар опа кылама саган? Сен канчама сөйлөп атсың? Биз Кытайга айтып жатырбыз, битип жатырбыз деп. Сол кезде сен Кытайга актай аласың ба сен өзүңдү? Жок, мен битип эдим деп. Ана каугадай басыңда бар го, бир эки силгип жиберип казандай басыңда.
Содан кейін барып ойлап, содан кейін барып сөйлеші. Енді есіме келді. Хард дискі сен айтқандай біреу емес үшеу болды. Хард дискіні Бекзат үлкен сумкаға салып алып келді. Неменеге дейін посттың алдына дейін посттан сон неменеден посттың ана немене ішіндегі ана постқа дейін Бекзатқа мен көтерістім сумканы бір жағынан. Мен айттым, не деген ауыр зат бұл деп сұрадым. Сөйтіп едім, қатты дискі деген деп деген осы деп Серікжан жауап берді. Еще олардың қолында пакетте папка емес пакетте қағаз болды. Сен ана немене де көрсеткендей қалыңдықта шамасы. Арыздар болды олар. Жазбаша арыздар болды. Серікжандар, Бекзаттар қайта шыққанда айттық кімнің қайтыс болғанын. Дулат Ағаділдің қайтыс болғанын. Қайта шыққанда жаңағыларды көтеріп шыққан жоқ бірақ. Қалай ұялмай, қалай көзіңді жұмып алып, қалай өтірік айтасың. Қалай жұмып аласың өзің машинаңмен апарған нәрсені. Машинаға сен көтеріп салған шығарсың Бекзатқа. Өйткені сенің машинаңмен келді ғой олардың нәрсесі. Заттары келгенде.